Таза Қазақстан жалпы ұлттық науқан аясында қолға алынған рут эстафета Жамбыл облысында жалғасты. Өңір бойынша 900 шақырым жол тазартылған. Белсенділер мен еріктілер аймақтағы жолдан 3 күнде 70 тоннадан астам қоқыс жинапты. Аманат партиясы мен жастар рухы жастар қанаты бастамашы болған эко-керуен бұған дейін Қарағанды облысындағы бірнеше қаласы мен елді мекендерінде болған еді. Ең көп қоқыс Балқаш, Приозерск бағытындағы тас жолдан жиналыпты. Аталмыш акция Қонаев қаласында түйінделетін болады. Бұл акция туралы біз әлеуметтік желіден көрдік. Және де бұл акцияға өзіміз ғана келген жоқпыз. Шығанақ ауылына 30 шақты еріктіні алып келдік. Және де қазіргі таңда жол бойын тазалап жатырмыз. Эстафетаны бүгін қабыл алдық. Жалпы Жамбыл облысынан 100-ден астам ерікті шығып, жолдың екі жағын қоқыстан тазаладық. Жалпы 10 тоннадан аса қоқыс тазартылды. Одан бөлек Шығанақ ауылында ауыл тұрғындарының мәселелерін тыңдау аясында қабылдау жүріп жатыр. Мәселелерінің күрделілігіне, шешілуіне байланысты міндетті түрде өз жауабын берілетін болады.